Астана процессы Сириядағы жағдайды реттеуге оң ықпалын тигізіп жатқанын мойындауымыз керек, себебі біз оны өз көзімізбен көріп отырмыз. Біріккен ұлттар ұйымының Сирия жөніндегі арнайы елшісі осылай мәлімдеді. Стефан де Мистура бұл ойын Ресейдің қорғаныс және сыртқы істер министрлерімен болған кездесуінде айтты. Сондай-ақ ол тараптардың енді саяси мәселелерді де талқылайтын кезі жетті деп есептейтінін білдірді. Осы кездесуден кейін Стефан де Мистура Астанаға келіп, бүгін өтіп жатқан келіссөздердің 8-ші раундына қатысуда. Жалпы отырыс барысында бірінші кезекте тараптардың өзара қамауда отырған азаматтарды босату жайы талқыланады.